9-шы тарау. Туған жерге тез жетем. Ту. Сыр бойынан малдың олжасын іздеп келген әкем енді жаны олжа болған сияқтанды да, еркіннен сөз естігеннің ертемен мекенімізге оралмақ боп атқа қонды. Бізде 3 ат бары мәлім. Әкем оның біреуін торғайда сатты да, ол пұлымызды артып алуға жақсы болады деп орнына түйе алды. Оған Қайрақбайды мінгізді. Қайрақбай әдетте әкеммен де қылжақтаса беретін еді. Мінезінің қаталдығына қарамай әкем де оған қалжыңды бірдемелерді айтып қалатын. Енді кеше еркіннен сөз естігеннен кейін қабағын қарс жауып қанын ішіне тарта сорланып алған әкеме Қайрақбай түгіл оның әкесіндей кісінің де жолай алар түрі жоқ. Сондай қалпын көрген Қайрақбай күжірейіп тұрған үлкен бұқаға жанасып баруға бата алмай, мұрнын шүйіре, құйрығын шипақтата, алыстан қараған тайынша бұқадай мүсәпірсіп қана жанасады. Сондықтан ғой деймін, торғайдан аттанарда қай жақпен қайтамыз деген сұрауды Қайрақбайдың өзі айта алмай, оңашада маған сен айт деп өтінді. Мен несіне қорқам? Буынып түйіне бастаған әкеме қай жақпен жүреміз Ақерке деп ем, сұрауымды ұнатпағандай, қай жақты білуші едің деп алая қарап қойды. Мен онысынан қаймықпай дұрыс жауап бермеуіне жәбірленген дауыспен білмесем де айтсайшы дедім. Кескініне тағы да салғын қараған әкем, жөнін айтпаса менен де ыңғайсыз сөз естіп қалармын дегендей, Сарықопаның жел жағымен, Қызбелдің жайлауы арқылы Ақсуатты, Аманның қарағайы мен Әулие көлді басып Қостанай түсеміз. Содан пойызға мінеміз деді. Одан әрі сұрау беріп мазалағым келмеді де, тысқа шығып кетіп әкемнің жауабын Қайрақбайға айттым. Көптен көрмеген соң сағынғаннан өлгелі жүредім, деді Қайрақбай қуанышты леппен кең күрсініп ап. Көре кетеді екеміз ғой енді туған даланы. Қора ішінен әкемнің бізді шақырған дауысы естілді. Қайрақбай екеуміз оған қарай беттей бергенде, өзге жобасының бәрі де жақсы екен деді Қайрақбай маған сыбырлап. Сарықопаға соқпай жанап өтеміз дегені ғана ұнамсыз екен. Біздің қыстау бар ғой оның жағасында. Көре кеткеніміз жақсы болатын еді. Соға кетейік десем қайтеді әкене? Айтпаймын. Неге? Қайтем киіп жүрген кісіні мазалай беріп. Біз аттанып кеттік. Торғайдан ұзамай басталатын Татыр атты тақыры беті ақ айрындаған сиықсыз жазық екен. Қайрақбайдың айтуынша Амангелді қолы патша өкіметінің әскерін осы шөл тақырға алдастырып шығарып алғанда, қапысын тауып мелжемдей қырған менің әкем де сонда жараланған. Татырдың тақырынан өте селеулі дала басталды. Оның самалға толқай ырғалған бейнесі алмаған сел сияқты екен. Бірақ Торғай өзенінің жазыққа жайылған селіндей емес, Арал теңізінің шексіз селіндей. Әкем мені Аралдың жағасына өткен жазда пойызбен алып барғанда, біз балықшылардың қайығына мініп, теңіз ортасында деген барса келмес аралына кеткеміз. Біз жағадан жөнеле берген шақта күн желкемдеу болып, теңіздің беті ақ көгіктене толқынданып жатқан. Жағадан алыстап, қалың ортасына кіріп алғаннан кейін, құтырында жөнеліп, ирелеңдеген ұсақ толқындар тау-тау болып өскенде кеткен. Біздің кішкене қайық сол тулаған таулардың бірде өріне тырмысып, бірде ылдиына құлдырап, суға үйректей бір сүңгіп, бір шығып, талай жерде батып келе жаздап, зәремізді ұшырған. Торғай даласындағы селеудің ырғала шайқалуы маған дәл осы Арал теңізінің толқуы сияқтанып кетті. Жағаға сирей келіп, ыдыраған теңіз толқынындай Татырдың күнгей шығысынан сирей басталатын Торғай даласының селеуі Сарықопаға жақындай қалыңдап кетеді екен де, оның ортасына кірген адам шексіз теңіздің ортасына кірген сияқтанады екен. Сирек тұсында қимылы теңіз жағасының желсіз күнгі әлсіз толқынына ұқсайтын селеу қалың ортасына кіріп алғаннан кейін, самалға сапырыла ырғалған шақта тулаған теңіздің толқынындай қараған адамның басын айналдырған сияқтанады екен. Теңіздің толқуы түбіне тұнған асыл тастарын суырып жағаға шығарады деседі ғой. Торғайдың селеуін ырғалта тербеген самал да сөйткендей боп, кең далаға шыққан өсімдіктердің түбіне тұнып жатқандай, хош иісін үрлеп ауасына көтергендей, тартқан деміміз жұпар сасыды да кетті. Ойпыр-ой, тамашасай, сол бір көріністің. Ойпыр-ой, тамашасай, сол бір иістің.
Сарықопаны батыс жағынан алысырақ жанап өткен біз, күйсіздеу көлігімізді қинамай ақырын аяңмен қона түстене жүріп отырып, Қызбелдің шығыс жақ етегіндегі жайлауымыз қатын қазған құдығының төңірегіне жеттік. Көптен ел жайламаған бұл араның көңдеу жері де жайқалған шалғынға тұнып тұр екен. Сағынған жайлауының төңірегін асықпай аралап көргісі келгендей әкем құдық басына 2 күн түнеп, қасына Қайрақбай мен мені ерте жүріп, жақын жерлерді біраз аралады. Биылғы жазы жаңбырлы болған ол жерлердің де көркі жақсы екен, бірақ маған ең көріктісі құдықтың аумағы сияқтанды. Әкемнің айтуынша мен осы құдықтың жағасында ауыл жайлауға жаңа ғана шыққан шақта туған екем. Сондықтан ішім оған ерекше жылы ұшырап, нақ қасына кеп түйемізді шөгеріп, атымызды қаңтарғаннан кейін ыстық жасап ішуге алған бақырымызды қоржынымыздан суырдым да тұтқасына арқан байлап, жүр су ішіп келейік деп Қайрақбайды ерте жөнелдім. Биыл судың молдығынан ба, әлде көптен бері жан ішпегендіктен қорланып қалуынан ба, құдықтың ернеуінен үңілсек, көлеңкеде жылтыраған суы шөпілдеп аузына жақындап тұр екен. Бақырды ішіне тастап жіберіп, толған суды тез іліп ап көрсем, мөлдірлігі көз жасындай, суықтығы мұздай, дәмділігі балдай. Көзімді жұмып жіберіп суды құмыға сіміріп жатқан шағымда былқылдаған бірдеме ерніме тигендей болғасын, басымды көтеріп қарасам, өліп қалған тышқан. Суға құмарлануым сондай, тышқанды саусағыммен іліп ап лақтырып жібердім де, бақырдағы суды қайтадан сіміре бастадым. Апырай, шіміркенбей қалай ішіп жатырсың, деді Қайрақбай. Оған жауап қайтармай жұта бердім де, мейірім қанып болғаннан кейін, шешеңнің сүтін тышқан түгіл қабан түссе де емерсің, дедім Қайрақбайға. Рас па? Рас, деді Қайрақбай, демін соза алып. Бұл су маған шешемнің сүті сияқтанып кетті. Жағасында 2 күн болып, 3-ші күні таңертең аттанарда, құдық қасына тағы да барсам, көкжиектен шеті жаңа ғана қылтия бастаған күннің қан күрең бояуына шағылысуынан ба, әлде жаратылысы солай ма, құдықтың ішінен шығарылған топырағы қызыл күрең сияқтанып кетті. Бұған дейін бұндай түсін абайламағанмен, шиыршықталған құмақтау топырақты жерден тырнай уыстап ап, алақаныма елей ұстап қарап тұрдым. Сонда маған оның түсі күрең болатын себебі менің туғандағы қаныма жеңсектеле араласуынан сияқтанды. Кешікпей атқа қонып әрі қарай жүре бергенде, жанап өткен қызғылт топырақ денемнен үзіліп қалған мүше тәрізденіп, одан кету жүрегімді шымшылай ауыртып жіберді. Уа туған жер! Қызбелден аттанған біз сүңгіген сайын селеуі қалыңдай түскен елсіз күнсіз кең даланы кезіп отырып, 7-8 күнде аман аталатын қарағай мен қайың аралас өскен жынысқа келіп кірдік. Мұнда тамаша орманды мен бұл жасыма дейін көрген емес едім. Одан кейін де әзірге көрген жоқпын. Бұдақтары басына ғана шоқтала өскен дәулім биік оқтай түп түзу қарағайлардың арасында бой теңестіре өскен әппақ күмістей қайыңдар да жуандық, биіктік, сұңғақтық, түзілік жағынан қарағайларға беріспейді. Бұдақтары айқасқан сол қалың ағаштың ішінде жапырақ арасынан ғана сығалаған күн көзінің жерге түскен сәулесі барыстың терісіндей шұбарланып, жапырақты жұмсақ самалдың тербетуінен қимылдап жатқан жанды мақұлық сияқтанып кетеді. Ағаштардың үнемі көлеңке бүркеген түбінде сирек өскен жапырақты шөптің қасына барып, жапырағының арасын ашсан, шоқтала шыққан бүлдіргеннің қан қызыл түсі, сексеуілдің жел үрлеген қып-қызыл шоғындай жалтылдайды. Сол бір бүлдіргеннің қышқылтым дәмінің тәттісін-ай. Қалың орманда аралай сүрлеу сияқтанған жіңішке ирек жолмен келе жатқан біздің алдымыздан сол бір шақта аспанды жұқалау торлай бастаған бұлттың көлеңкесі түсуден суы сынаптай сұрғылт көрінген аумағы кең, бітімі дөп-дөңгелек жап-жалтыр көл кездесе кетті. Әулие аталатын көл осы, деді әкем маған. Одан бұрын әкемнің айтуынша аман аталатын қарағай жыныстың ішінде 7 көл бар. Бәрі де үлкен, бәрі де қайраң, бәрінің де суы тұщы, бәрінің де жағасына бұдан 40 жылдар бұрын Переселен деген атпен орыс крестьяндарының поселкелері кеп орнаған. Одан бұрын бұл көлдердің біреуі Жампы Қожа деген кісінің қыстауы екен. Қожа дейтіндері Мұхаммед пайғамбардың тұқымы деген әкем.
Жамбының аты Жан Мұхаммед болған. Оған тілі келмеген қазақтар Жамбы деп кеткен. Жамбы Түркістан жағынан кіші жүздің ханы Әбілқайырдың қолына келіп имамы бопты. Ол кездің дінге шалағай қазақтарына ораза, намаз үйреткен, балаларын оқытқан. Оның үстіне кітап ашып, ғайыпты болжайтын, ауруларды емдейтін, түкіргені ем бола кететін адам екен. Сондықтан жұрт оны әулие көріп кеткен. Ол мекендеген көлдің атын Әулие көл қойған. Әнеугүні Торғай қаласында жатқан күндерде Мәмбет деген кісіні көргеміз. Жамбы қожаның әулеті деген осы кісінің Қарақожа біздің аталарымызға жиен екен. Әкесі бала піштіруден, зекет құшыр сияқты садақа жинаудан басқаны білмейтін, оқуы аяққа құйған астай шағын, ақылы аз, сөзі топас, кісіден жеуді жақсы көргенмен, өз үйінен ас су татырмайтын қара қазан біреу еді деген әкем. Мәмбеттің одан айырмасы зерек және пысық бала болып өсті де, әкеден білген әліпбиін қанағаттанбай, ересек боп қалған шағында Троицкідегі Зейнолла Ишанның медресесіне кетті. Онда бірнеше жыл оқып, әрі қадым аталатын ескі оқуды, әрі жәдид аталатын жаңа оқуды жақсы білген ол, сол маңайдағы Қыпшақтың атақты байы, жаман шалдың Смайылы дейтін кісінің қарағыз атты, көк етікті алмай, көн етіктіге бермей отырған, жасы 30-да алқымдап қалған кәрілеу қарындасына үйленеді де, ана шеті Мәскеу, Петербурға, мына шеті Бұхар мен Хиуаға, сонау шеті Омбы мен Семейге жүргізетін саудасына приказчик болады. Сонда тұрып байыған ол, Смайыл бір жылы панкрот боп, мал мүлкін қазынаға алыну қаупі туған соң еліне көшіп келді. Мұнда келе бір жағынан молдалығын құрып, бір жағынан саудасын жүргізген ол, 16-шы жылдың көтерілісінде Амангелдіге қарсы болам деп, біздің үй сияқтандырып, көтерілісшілер оның да бар малын айдап әкетті. Бірақ ол малдан айырылғанмен біздің үйден әлде қайда ақшалы еді. Патша тұра тұрғанда тағы да бай жөнелетін оның сорына қарай революция боп қалды. Алашорда кезінде елге имам сайланып көтеріліп келе жатыр еді. Совет үкіметі орнай қап, ол беталысы да іске аспады. Содан бері қақ соқта жұмысы болмай үйінде бұғып жатады екен бейбақ деп қорққан әкем, ол кеңесін енді елдің ауқаттылары мен мына аштарға жәрдемге келген малдан үлес алам деп желіге қапты. Әлденеше жерде бізбен бірге қонақта болған, оңаш әкеп әкемеде жолығып жүрген ол, еркін жасаған бүлік кезінде бізге хабарласпастан қашып отырыпты. Сонысына өкпелеген әкем Қостанайға беттеп келе жатқан жолымыздан оншалық бұрыс емей деп отыра үйіне соқпай кетті. Мәмбетті әкем ата мекені Әулие көлдің жағасында ғана еске түсіріп, қожа дейтіндер оншалық бай болмаған деп қойды бір сәтте. Мал деген жерге бітеді ғой өзі. Аманқарағайдың іші тысында от емес жер жоқ, және өзі ұлан байтақ кең. Сондай жерде мекендеуінен ғой деймін. Жамбының баласы Аққожаға, оның баласы Қоңырқожаға төрт түліктен де үйірілген мал біткен. Жылқылары Қоңырқожа кезінде 2000-ды алқымдаған. Содан баяғы тақыр қоян аталатын жұтта жылқысы жүздің маңайына түсіп қап, өзге малы да шағындалған. Қарақожаның бала піштіру сияқты кәсіппен айналысып кетуі де сондықтан. Алашорда құлағаннан кейін Мәмбет қожаның өзі де ептеп астыртын бала пішетін болды деді әкем. Өйтпегенде қайтсын, бәйбішесінен бала болмады. Бертінде тоқал алып еді, одан да шылғи қыз туып, бір ұл баланы ана жылғы аласапыран кезінде әрең көрді. Қыз деген не тәйірі? Өзімізде де болған жоқ па оның талайы? Ошаққа қайсысы тас болды. Ұлы жас болған соң, дәулеті шағындалған соң, күн көрістің қамына кездескен кәсіпті атқарады да, әйтпесе бала піштіру деген немене? Сырты мүләйімсігенмен ішінде қалтарысы көп адам деп қорытады әкем. Мәмбет қожа туралы кеңесін бұл әлі күн көрудің талай ретін табады. Аманқарағайдың ішінде бір жұмаға жақын болып, кейбір орыс селоларын, қазақ ауылдарын аралағаннан кейін біз әрі қарай сапар шектік. Менің еркіме салса, Аманның ішінде жаз бойы тұрар ем.
Өйткені жынысты орман десең осында, суы тұщы көл десең осында, далаңқы тұстарында ғана кездесетін маса сонаның жыныс ішінде біреуі де жоқ. Ауасы жанға рақат қоңыржай, шидер мен шиесі аттың шашасы боялады. Облыстағы халықтың көбі аш болғанмен, бұнда да кекілік атқан тоқшылық болмағанмен, екінші орыс поселкелері жақын тұрғандықтан маңайдағы ауылдың адамында аштықтан басы іскен, қайыр сұраған ешкім көрінбейді. Енді не керек? Қостанайға келсек, Тобыл өзенінің биік жағасына салынған 2 қабат үйлері азғантай. 1 қабат үйлерінің көбі ағаштан қиылған. Кең көшелері есілген құмдақ. Сондықтан қораның іші сыртына еккен ағаштары тырбық болып өсетін. Шағындау ғана қала екен. Қалаға жақындағанда бұның салынуына 70 жылдан жаңа ғана асып бара жатыр деп қойды әкем. Қайрақбай екеумізге Қостанай аталатын себебі Қыпшақта Қанғожа, Балғожа дейтін атақты адамдар болған. Солардың шешесі Қостанай деген кемпірдің. Қала түскен жерде үлкендігі обадай зираты бар. Қалаға соның атын қоя салған. Қостанайда Мінайдар дейтін байдың бір орамды түгел алған үйі, сауда дүкені, мешіті, медресесі бар екен. Негізінде қырдағы үйінде тұратын бай, қазір қаладағы тоқалының қасында екен. Әкеме ол да ілік шатыс боп шықты. Қостанай байларының еріккендегі кәсібі біреуінің үйіне жиналып ап, ұзақ күнге сыра ішіп, 9-шы бал атты қарт ойынымен шұғылданады екен. Бұрын татып көрмеген әкем Қостанайда тұрған 5-6 күнде сыраны судай сіміріп ішті де, ол кездегі құны арзан совет ақшасынан 5 пұттай бидай сиятын бір қабын ұтып алды. Қостанайдан бір пойызбен Телебаға бардық та, одан Кенел арқылы мекеніміз Жосауға тарттық. Сағаттың шықаудағы емес ермек, Хамиша өмір өтпек, ол білдірмек деп Абай атамыз айтқандай, Жосаудағы үйімізден шығуымыз кеше ғана сияқтанғанмен, Жолшыбайғы жерлердің ешқайсысында да табан тіреп, я сары жамбас боп көп жатпағанымызбен үйге оралып жеткенше жазды өткізіп алыппыз. Сырдария бойының қысы біздің торғайдан әлде қайда кеш түскенмен, күзі әлде қайда ерте басталады. Олай дейтінім біздің араның күзінде жұрт егін оруға августтың аяғынан, я сентябрьдің басынан кірсе, торғайдан біз сыр бойына август айының басында жетсек, орақ науқаны қызу жүріп, биылғы егін оруды жұрт аяқтауға жақындап қапты. Сыр бойының егілі жиналып біте салысымен, ондағы тұрған халық пен біздің үйдің арасындағы жанжал да басталып кетті. Бұл араның егістік тұқымы жоқ халқына біздің үйдің ұрасына тағылған дәндері. Әкем пышақ үстінен бөліп беріп күзгі өнімнен 5-6 есе ғып қайтарып алмақ болғанын жоғарыда айтқанбыз. Енді шығымы мол егіннен әкем сол өсімін алайын десе, ауыз жаласып қойғандай борышқорлардың бәрі де әкеме жоқ, бергеніңді ғана ал депті. Баяғы Жиһангер соғысының алдында болыс боп тұрған күні болса, әкем бұл борышқорлардағы аласыларын берсе қолынан, бермесе өкімдік көрсетіп, желкесінен шыңғыртып басып отырып алар еді. Ол күні жоқ. Енді не істеу керек? Әкемнің бұндай істердегі ақылшысы Ақмешіттегі Аралбаев. Борышқорлардың ызасы өткен, бірақ оларға қолданар күші жоқ. Әкем пойызға міне шапқылап Ақмешітке кетті де, қасына уездік милиция штабының начальнигі деген лақабы бар, оң жағына қарай шойнаңдаған ақсақ, жасы сол кезде 30-да ғана орталағанмен, тіс атаулысы түсіп қалған, орнына жарқыраған алтын тістер салдырған қара бұжыр кескінді Лаумелин атты қазақты және 2 милиционерді ертіп келді. Лаумелин тілін шайнай сөйлейтін, мінезі қатты кісі екен. Ол әкемнің борышқорларына ақыра келіп еді, олар ығысудың орнына шабылдап жауап беріп, бойларына дартқан жоқ. Қоқан олқысымен қорқыта алмаған борышқорларды Лаумелин тіл тигізу арқылы ығыстырмақ болып еді, есесін әлденеше рет қып қайтарып алды. Біреулерді сабамақ болып еді, өзі таяқ жеп қала жаздап, Арашаның көмегімен әрең құтылды. Ақыры борыштың бәрінде есесімен қайтарып бермек болып келген Лаумелин 2 саусағын танауына тығып бос қайтты. Мәселе мұнымен тынбады.
әкемнен және Лаумоулиннен жәбірлік көргендер бергі жағы Түркістан Республикасының бастықтарына, арғы жағы Ленин мен Калининге арыз айдап, қыс бастала Ташкенттен тексеру комиссиясы келіп қалды. Жамырай жауап беріп, арыздарын бекіте сөйлеген жұрттың сөзімен Жәллап деген ат тағылған әкем абақтыға алынды. Уездің бірінші әкімі деген Аралбаевтың бұл істе бізге тигізген бір пайдасы, ретін тауып әкемді абақтыдан босатты да соттан құтқарды. Жұрттағы борыш түгелмен салауат боп кетіп отырды. Қулықпен таптым деген малының осылайша жұрдай болған әкем ызадан үйге сыя алмады. Сол кезде үй ішінде тағы бір жанжал басталып кетті. Жас шыға бұл ит елден кетпесе болмайды деп бекінген әкем оған дейін мал басын молайтып алғысы келді ме, әлде бой жетті деп ойлады ма, қолындағы екі қызы Беренмен бүлісті, әлде қайда сапар шыққан бір жолында әлде кімдерге бермек боп құда түсіп келді. Шешем бұған қарсыласа кетті. Ақыры бірнеше ай сілкілескен екеуі өз мұраттарына емен жарқылап жеткендей болды. Шешем қаншама туылап қарсыласқанмен әкем үлкен қызы Беренді уәделі жеріне қысты күні ұзатты. Әкем қаншама туылап бұрқағанмен, күйеуін де алдырғанмен, шешем үйден тілдеп айдап шықты да, кәне жолап көр деп кіші қызы Бүлістің қасында қолына löket пышақ ұстап отырып алды. Оған да қарағысы келмеген әкем қызды тартып алмақ болғанда Текебай екеуміз шешемнің жағына шығып әкемнің амалын құрттық. Ұрыс тұрған жерде ұрыс тұрмайды дейді қазақ. Қыздардың тақырыбында біздің үйге қыстың басынан кірген ұрыс шешем Бүлісті уәделі жеріне бермей қалғаннан кейін тіпті де үдеп үйдің берекесі кетті. Баяғыда біреу хан алдына барғанда хан кеспеді тілімді, халық алдына барғанда халық таппады мінімді, өз үйіме келгенде итке берсін күнімді деген екен. Тағы біреу қатынға қадырым жоқ, етімді көреді, ағайынға қадырым жоқ, бетімді көреді деген екен. Солар айтқандай сыртқы жұртқа айбынды ақ көрінетін әкем шешеммен арасында баяғыда сөнген ұрыс биыл қайта тұтанғаннан кейін, шешемнің біраз жылдан бері буылған тілі қайта шыққаннан кейін тіпті қор боп кетті. Қазақта көңге түскен отты көмсең де сөнбейді деген мақал бар. Сол айтқандай әкем мен шешемнің арасында қайтадан тұтанып алған ескі егес сөнбей болмашы сотаудан лапылдай берді. Үй ішінің тіршілігінде табан тіресе ұстасқан әйел еркектен әлде қайда күшті екен. Өйтпегенде ше, қапқа түскен қатындікі дегендей, үйге кірген игіліктің иесі түгелмен әйелдікі емес пе? Ас суда, мүлік те соныкі. Ең күшті мүлкі балалар. Баласыз болса бір сәрі. Балалы әйелден ері қалай құтыла алады? Әкемізді де жақсы көре отыра, оның басына түскен ауырлыққа іштей қайыса отыра, әке мен шеше егесе бастаған шақта біз балалар шешемнің жағына шыға келеміз. Осылай емес пе? Шешемнің қарсыласуынан ба, әлде балаларының шешеге болысуынан ба, әкем де қажыған бейнесін көрсетіп, ашуланған шағында шешеме құтырған бурадай зіркілдеп келгенмен таяла бере жарға соққан толқындай қайқайып кейін құлап түседі. Үйден көрер рақаты осылай болудан ғой деймін. Орнына ши шыққандай әкем қыс ортасы ауа үйге тоқырамай әлде қайда кете беретін болды. Бір сәтте ол мені Ташкентке алып барды. Онда әкемнің Болатхан есімді таныс өзбегі бар екен. Патша өкіметінің кезінде Болатхан Ырғыз, Торғай қалаларына сауда жүргізіп, әрқайсысына үй, дүкен салып әйел ұстайды екен. Осындай 14 қалада үйлері, дүкендері, әйелдері бар екен. Болатханмен ертеде тамыр болған әкем, бертінде туған қарындасынан туған жас жиенін тоқалдыққа да бергізген. Ол жиеніміз тірі екен. Жездеміз 70-ке кірген, заманында көркем болған. Онысынан ықшамдай қырыққан ақ бурыл сақалы мен баспайтын қалың ақ мұрты ғана қалған. Бет аузы қатпар-қатпар шалбарланған, тістері түскен, зор денесі мейлінше жуандап, алқам-салқам болып кеткен. Отырған орнынан таянып әрең тұратын, кібіртіктеп таяқпен әрең жүретін, қоңқақ зор мұрнына көзілдірік артпаса еш нәрсені көрмейтін қартайған адам екен. Ал сұлу кескінді семізше денелі жиеніміз жап-жас қалпында мөлдіреп отыр.
Оны болатқан өзгелер түгіл, туған нағашысы әкемнен де қызғанып, амандасып кеткеннен кейін көзімізге көрсетпей қойды. Болатханның мол, бай дастарханынан ырзықтанып, кең салтанатты жайлы үйінде жұмаға жақын рахаттанған әкем қалада әркімдердің, әсіресе қазақ оқығандарының үйлеріне барып, дәмдерінде ішіп жүрді, сырласып та жүрді. Есім кіріп қалған баламын. Байқап көрсем, бұрын Алашорда аталған оқығандардың біраз қаймағы Ташкентте тұнып тұр екен. Бұнда Батыс Қазақстан Алашордасының бастығы Жиһанша Досмұхамедов те, Шығыс Қазақстан Алашордасының бастығы Халил Ғаббасов та, Орта Қазақстан Алашордасының бастығы Айдархан Тұрлыбаев та бар екен. Өзге алашордашылардың да мұнда қисабы жоқ сияқты. Солардың ішінде атақты жазушылары Мағжан Жұмабаев та, Жүсіпбек Аймауытов та, тағы басқалары да жүр. Олар жай жүрмейді екен. Түркістан Республикасының Сұлтанбек Қожанов сияқты басшы адамдарын іштеріне ала, бірге қонақ бола жүреді екен. Сол кезде Ташкентте шығатын Ақ Жол газеті мен Шолпан журналына мақалалары, өлең әңгімелері үздіксіз басылып отырады екен. Жасырын естіген бір мәліметіміз бойынша Памир және Тянь-Шань тауларында Совет өкіметіне қарсы күрес жасайтын басмашы дейтіндер тұнып жүрген көрінеді. Олардың түпкі бастығы түріктің белгілі пашасы Ануарбек деседі. Осы қыстың басында жасырын түрде Ануарбек Ташкентке де кеп, бұндағы ұлтшылдармен бас қосқанға ұқсайды. Біреулері әкеме, бүйтіп көшеріңді жел, қонарыңды сай біліп жүргенше басмашыларға неге өтіп кетпейсің десе, қалай өтем дейді әкем толқи қалып. Бел болсаң оңай деседі ақылшылары. Одан әрі басмашылармен бірге бол, мейлің, арғы Афған мен Иранның біреуіне өтіп кет, мейлің. Бұғанда толқыған әкемді бір ғана ой бөгейді. Ұялас қасқырлар бір-бірінен айырылса, түнде ұлысып табысатын еді, дейді әкем маған оңашада. Мынау алашордашылар да Ташкентте солай табысқан екен. Менің қайран қалатыным, осылардың ішінде нағашың неге жоқ? Келуге мүмкіндігі бола тұра, ол неге келмеген Ташкентке? Ақыл жағынан да, қулық жағынан да, білім жағынан да осылардың ешқайсысына беріспейді ол. Совет өкіметін бұлардан кем жек көрмейді. Ендеше бұл үйірге қосылмай неге шеттейді? Сонда бір мән болу керек. Сол шақта нағашым Шыңғыстаудан Орынборға барып қызметке орналасыпты деген қауесет естіле қалды. Бұған да мән берген әкем Ташкенттегі достарына тағы да келермен кешікпей. Оған дейін қабырғаммен ақылдасайын деді де үйге қайта тұрам деген сылтаумен жүріп кетті. Пойызда маған айтқаны, сен Жосалыдан түсіп қалда үйге бар. Мені сұрағандарға Ташкентте қалып қойды, жуық арада келеді де. Мен осы бетіммен Орынбор барып, нағашыңның амандығын біліп қайтамын. Орынбордан айға жақын уақытта қайтқан әкем түнде ел жата есікті жауып алды да тістеріңнен шығарма деп сақтандырып, жаз шыға осы елдің тоғайған ауқаттылары Қарақұмға көшеді. Біз де соларға ере көшіп, әрі қарай елеусіз жылжи беріп, Сазанбай жолымен Ақкөл арқылы Торғайға тартып, аманшылық болса жаздың екінші жартысын өзіміздің Қызбелде өткіземіз. Былтырғы жазда барып қайтқалы көркем елесі көз алдымнан кетпей, оянсам есімнен, ұйықтасам түсімнен шықпаған, өзіне магниттей тартқан. Бірақ әкемнің зілдей салмағы, арқандаған аттың қазығындай босатпай жүрген туған жерге көшу қандай қуаныш дейсіздер маған. Уа туған жер, аша бер құшағыңды, енді тез жетем. 10-шы тарау, алғашқы ұшқын. Жаз шыға сырдың Қарақұмға көшкен ауылдарына араласа біз де көштік. Бірақ бұл арадан бір жола көшетін ниетімізді жан адамға білдірген жоқпыз. Біз ештеңе демегенмен түпкі ниетімізді жұрттың өзі-ақ аңғарғандай болды. Өйткені көштің өзімізге жетерлік түйелерін және саймандарын күні бұрын даярлаған әкем үй ішінің мүлкі былай тұрсын, қора қопсының да артып әкетуге күші жететінін тастамауға тырысты. Мәселен, ол жаздай шай қайнатуға қажет деп қорадағы біраз сырғауылды сақтатып түйеге артып алды. Қорадағы қойдың қиын да сөйтті. Ат байлауға керек деп бір түйенің үстіне бірнеше ашаны арттырды.
Қора қопсыдан ол тек артып әкелуге күш келмейтінін ғана қалдырды да, бір күніме керек болар дегендей, сенісетін көршіміздің біреуіне арзан бағаға сатты. Шынын соған ғана айтқан әкем, біз торғайға жетіп орныққанша жан адамға сездірмеймін деген ант алды. Әкемнің сондай қылығын көрген ауылдастардың кейбірі, әй, тек бір жола кетулерің болмаса не қылсын деп күңкілдесті. Бірақ кетуімізге қуанбаса қынжылар түрлері жоқ сияқты. Сондай қалыптарын көрген соң әкеме оңашада, несіне тығылымбақ ойнаймыз, неге ашық көшпейміз десек, жап аузыңды, дейді әкем жекіп. Көрінеу көзге көшіп көр, бас салып талап алсын. Қарақұмға 10 шақты түйеге артқан жүкпен аттандық. Сырдан өдере көшкен ел оның жиегіне 5-6 қонып жетеді екен. Екі ара жусан, көкнек, ебелек сияқты шөбі, баялыш, еркек, қоян сүйек, сексеуіл, шеңгел сияқты ағашы аралас өсетін шөлейт кең жазық екен. Анда-санда жерден құдық кездесіп отырады. Оны жергілікті кәнігі адамдар ғана білмесе, өзге жан мақұлық табалар емес. Қарақұм дегеннің біз бұл жолы кірген тұсы жап-жалпақ бірдеме болып шықты. Оның бергі етегіне шілденің басында іліккен біз өркешті құмның ішін аралай жайлап отырып, арғы етегіне шілде аяқтала әрең өттік. Соңғы 2 жылда ел келмеген Қарақұм малдың отына тұнып тұр екен. Бұл құмның және бір ғажабы кісі бойындай ғып қана қазған құдықтың аузында суы шүпілдейді де тұрады. Сондай бір құдық бір ауылдың жаздай ішуіне мұңқ етпейді. Кейбір көгалданып жататын саяндарынан қырдың аңы суды тұяғымен тарпыған шұқанақтан да іше береді деседі. Жылқының да сондай әдіспен ішіп жатқан өз көзіммен көрдім. Оты да, суы да осыншалық мол Қарақұмға кіре, сырдан жадаулау келген малдар жондарын тез жауып, аз күнде семіріп кетті. Үлкендердің айтуынша сыр сияқты оты жасық жерде семірген мал мен Қарақұм сияқты ащылы, тұщылы, оты асыл жерде семірген малдың еті де, сүті де бірдей емес. Сырда семірген малдың майы қолға татып, қанша жесең де жүрегіңді қайтармайды. Сиыр сүтінің қаймағы жұқа тұрып, былғағанда сары майды аз береді. Қымызын қанша қанып ішсең де мас қылмайды. Ал құмда семірген малдың майы сүрленген майдай көкпен-көк боп, бір жапырағын жесең жүрегіңе шық етіп тие қалады. Сиыры мен қойының үстінде қалыңдығы бір елі қаймақ тұрады. Бірер аяғын ішсең, қымызы түгіл айраны да мас қылып ұйықтатып тастайды. Расында да солай екен. Құмда биыл да аң көп екен. Бірақ әкем ана жылғыдай бір орында көп тоқырап аңшылмай ілгері қарай жылжиды да отырады. Сөйтіп отырып шілденің сарша тамыз ыстығын аяқтай Қарақұмнан өтіп телегей теңіз селеуінің шашыранды көбігі көріне бастаған торғай даласының пұшпағына да іліктік. Бұл далада бозторғай атаулы мұнша көп болар ма? Бізді құрметпен қарсы алғандай даланың бұлбұлы аталатын олар аспанға ондап, жүздеп емес мыңдап көтерілгендей боп, неше күн ілгері сұғынсақ та биікте шырылдай сайрайды да тұрады. Күннің реңі де ол кезде аса ашық боп, бет алдымыздағы теріскейден ауды сирек, арты қалың ақша бұлттар кең жайылып келгенмен, жердің тозаңын басарлықтай ғана себелеп өтті де еш жерге қалыңдай жаумады. Торғай жерінде Зорман аталатын кішкене аңдар болады. Ертеректе жұрт көп аулап санын азайтқандықтан ба, әлде қуғынды көп көріп тығылуға үйренгендіктен бе, біз сыр бойына көшкенге дейін бұл жануарлар өте сирек және жолсыз жерлерде ғана кездесетін. Енді байқасақ, белең алып өсіп кеткен сияқты. Жазық даланың әр жерінде, кейде біз жүріп келе жатқан сүрлеу жолдың үстінде, нақ қасына келгенше қаққан қазықтай тіп-тік боп қимылсыз шоқиып отырады да, таянып келгенде құйрығы шошаң ете түсіп, ініне кіріп кетеді. Қыз-келіншектер, сері жігіттер құйынып жүретін иіс майды біздің елде жұпар дейді. Әжемнің айтуынша, ерте кезде осы жұпар сыр бойында өсетін әлдене тышқанның құйрық түбінде болады екен. Әдемі иісі аңқыған осы құйрықты адам не қолтығына, не бөркінің ішіне тігіп алса, бұрқыраған ләззатты иісі еш уақытта таусылмай, маңына бұрқырайды да жүреді екен. Торғай даласындағы мына зормандар сол жұпар аталатын тышқанның не өзі, не ағайыны болу керек.
Өйткені олардың да үндері үнемі жұпар сасып тұрады екен. Осы әдемі иіске даладағы жусанның ашқылтым иісі қосылғанда иісті тартқан танауың еріксіз түшкіртеді екен. Туған жердің көркіне қызығып, құмарлана қарап келе жатқан бізді, даланың әр тұсында жайыла оттаған деңгейген дуадақтар нақ қасына келгенше ұшпай отырады да, таянып қалған шақта қанаттарын сытырлата жүгіре жөнеліп, жер бетінен кісі бойы ғана көтеріліп, жақын тұсқа тағы да қонады. Бұрын бұндай дуадақтарды ертеден қара кешке дейін қуып жүруге бейіл әкем, енді неге екенін кім білсін, мына далада қойдай жайылған, таяқ тастам жерге келтіретін дуадақтарды қолында жасаулы мылтығы бола тұра атпайды. Шөлдің бір еркесі дуадақтар бізді осылай қарсы алса, екінші еркесі тырналар аспанның көзге әрең шалынатын биігінде төбемізді айнала ұшып, үндерін қоса тұраулайды. Балапандарын ұшырған уақыты дейді әкем оларға қарап қойып. Құс баласында тырнадан биік ұшатыны жоқ. Ол балаларын да сондай биікте ұшуға үйретіп, жерден көтерілген соң-ақ аспанның қиясына алып кетеді. Шөлдің аңдары мен құстары осылай қарсылған кең өлкесінде адамзаттың иісі сезілмейді. Айдаған азын-аулақ малдың, алыс жолдан мойны қатып келе жатқан көліктің алқымына қарай жылжып, біз бірнеше күн жүргеннен кейін атағын естіп, өзін көрмеген Ақкөлге жеттік. Үркітер адамның жоқтығынан болу керек, ортасы жалтыр, айналасы қамыс бұл кең көлдің өн бойы құсқа сыймайды. Көлдің жағасында біз 4-5 күн түнедік. Сонда қайран қалғанымыз шөптесін жағасында өрген әр түсті балықтар, инеудегі құмырсқадай құжынайды. Бұл не деген тегін жатқан, бірақ пайдаға аспай жатқан мол байлық. Ақкөлден жылжыған бізді жер жайын жақсы білетін әкем көшін тақтайдай тегіс даламен жүргізіп отырып, тұп-тура сары қопаның кеңжайық аталатын жиегіне әкеп түсірді. Кішкене кезімде кеткенмен бұл жердің қандай екені есімде. Көктем туып, көл суы молайған шақта жайпақтау жағадағы біздің кең жайыққа сел тегіс жайылатын да, шілдеге қарай сел тартылғанда саздауық кең жайықтың жайқала өскен жасыл өлеңі құлын жасына рұлықтай биіктеп өсетін. Жаз ортасында жасыл өлеңнің бетіне нелер түсті, гүлдер көтеріліп, кең жайық масаты кілемдей құлпыратын. Сол кезде басына түйме салған сабағы биік жуалардың түбірі қойдың асығындай болатын. Иісі бұрқыраған жуаны аузыңа сап көпірте шайнасаң, тәттілігі тіліңді үйіріп, көмейіңді суыратын. Кең жайыққа масаты кілемдей құлпыратын. Иісі бұрқыраған жуаны аузыңа сап көпірте шайнасаң, тәттілігі тіліңді үйіріп, көмейіңді суыратын. Кең жайыққа басы ақ шешек атқан ұзын сабақты болдық та өсетін. Оның кішігірім кісінің жұдырығындай түбірін оттың қоламтасына көміп пісірсең, аузына құмдай үгілген болдықтың тәттілігі бал татитын. Былтыр торғайға келгенде біздің осы кең жайықты еркін ұйымдастырған ұшқын атты коммуна егіске пайдаланып отыр деп естігеміз. Биыл не халде екенін білгісі келген әкем көшіміз сары қопаға таянып келген шақта көлікті тоқыратып, сендер осы арада қос тіге беріңдер, біз Бүкшан екеуміз кең жайықты көріп келейік деп қасына мені ертіп көштен озып кетті. Кең жайыққа таянған шақта біз өз көзімізге өзіміз сенген жоқпыз. Оның өн бойына қалыңдығы да, биіктігі де құрақтай болып күріш тақылы өскен. Біз үстінен қарғып түскен атымызды еріне қаңтара сап, атыздарды бойлай жасыл күрішті аралап келе жатыр ек, арғы беттегі ауыл сияқты үйме-жүйме бірдемеден айқайлай шапқан біреу бері қарай шыға келді. Біз кейін шегініп күріштің шетіне шықтық та атымызға мініп келе жатқан адамға қарай жүрдік. Таянғанда байқасақ еркін. Сескеніп қалғандай болған әкеме ол «Ассалаумағалейкум» деп сәлем берді де атын тебіне жақындап қолын ұсынды. Қолын еріксіз ұсынған әкем әлі де сескенген сезімін жинап ала алмағандай үндемей қалып еді. Оған тыныс алдырғысы келгендей «Бүркітпісің? Аманбысың?» деп маған қол берді. Сонда ғана өзіне өзі келгенде болған әкем дірілдеңкіреген дауыспен «Малжан, аман ба?» деді. Маған ең батыл, ең күшті адамның біреуі сияқтанатын әкемнің еркіннің алдында бұл жолы да бұралқы иттей, бүгежектей қалуы намысыма тиіп кетті.
Сонымды еркінсіп тұрған еркінге сездіргім кеп, Қайыбайдың егіні мынау, дедім жайқалған жасыл күрішті нұсқап. Сұрауымды ұнатпаған сияқты болған еркін, қарай гөр, қаршадай неменің мен суын, дегендей бетіме жымиын қарап қойды да, маған жауап берместен, «Я, жол болсын», деді әкеме. «Әлей болсын», деді әкем, даусы енді нығыздау шығып. «Бай болсын, кедей болсын, әркімге туған жері қымбат екен. Көрмей жүргенде аңсайтын туған жерді көрген соң адам тіпті аңсайды екен». Былтыр мына балам екеуміз торғайға келіп, туған жерді шет пұшпақтап болса да көріп кеткеннен кейін тіпті аңсадық. Әсіресе балам, еркінге онысы рас деген көзқарас білдіріп қойдым. Үйдегі қатын-қалаш бала-шағада аңсап өлгелі отыр екен. Жер жағдайын айтып барған соң-ақ байласа да тұрғысыз болып бермен қарай талпына берді. Сонымен қысқасы көшіп келе жатырсыздар ма, деді. Әрі аты үгілектеген, әрі осы бір шақта қыза қалған күн көзінен тілдеп тепши бастаған еркін, «Иә, шырағым», деді әкем. «Көш қайда?» «Көш дейтін көш жоқ, шырағым. Осы арадан бірге кеткен Қайрақбай екеуміздің үйіміз ғана». Алыстан мойны қатып келе жатқан көліктердің жайына қарап, өзге жанымыз анау сайдың астында дамылдауға қалды. Бүкіжан екеуміз көштен озып, осы маңда ауыл бар деген соң көріп, амандық білуге келе жатыр ек. «Мақұл болған», деді еркін. «Ал енді күнсіп далада тұрмай, қалған сөзді ауылға барып кеңесейік». «Болсын», деді әкем. Үшеуміз қатарласып жөнеле бергенде еркін ауылының хал-жайын баяндап кетті. 16 жылдың жазында басталған дүрбелеңнен бұл араның елі 1919 жылдың күзінде Совет үкіметі біржола бекігеннен кейін ғана тыншықты. Мен 1918 жылдың күзінде атаман Дутовпен соғысқан Қызыл гвардияның тобына қосылғам. Дутов пен Колчак шығысқа қашқанда Қызыл армия қатарында мен де кеткем. Ақыры 20 жылдың көктемінде ол жақтағы жау да бітіп, жазында мен ел жаққа оралғам. Жолда омбыға соқсам, Совет партия қызметкерлерін даярлайтын 2 айлық курс ашылғалы жатыр екен. Менің азғана оқуым оған түспей жарай кетті де, курсты жақсы оқушылардың бірі болып аяқтап, Қостанай арқылы елге соқтым. 4 жылдай азамат соғысының майданы болып берекесі кеткен Торғай елі енді ғана мекеніне оралып жатыр екен. Азғана ауқаттылары мен байлары болмаса, былайғы момын көпшіліктің шағын шаруасын 4 жылдық дүрбелең қатты шайқап кетіпті. Енді тыныштық орнаған соң ғана есін жиып, етегін жапқысы келген жұртқа жетекші керек сияқты. Соны көргеннен кейін, деді еркін. Әкеме қарап қойып, рұқсат алып кеп орнығу мақсатымен Торғай губерниясының орталығы Орынборға барсам, Қазақ автономиялы республикасының үйі тігіліп, шаңырағы көтеріліп жатыр екен. Басшы қызметкерлердің кейбірі осында да керексің, елді қоя тұр деп еді. Мен жоқ, жаугершілік кезде атқа бірге қонған ел еді, мекеніне іргесін бекітіп болғанша арасында жүре тұрайын деп көнбедім. Сонымен сол жылдың күзінде елге келдім. Жақсы болған, деп қойды әкем. Мен ішімнен атаңның басы жақсы болған деп күлдім. Мен өзім 19 жылдың күзінен коммунистпін деп жалғастырды еркін кеңесін. Әкем ол сөзіне елең етті де үн қатпады. Ашығын айтқанда, коммунистердің мақсаты тапсыз қоғамын құру ісіне басшылық ету. Коммунизмде байлық қоғам мүшелеріне ортақ болуға тиісті. Сондай байлық жасаудың алғашқы тәжірибесі сияқтанып, Советтік Россияның әр жерінде коммуна аталатын шаруашылықтар құрылып жатыр. Осындай бір шаруаны менің де құрғым кеп, деді еркін әкеме тағы да қарап қойып. 20 жылдың күзінде елге келе сала, әр жерде бытырап жүрген өз ауылымыздың кедейлері және осы маңда елінен адасып жүрген тұрақсыз әркімдермен кеңесіп, атам екеніміз Сарықопаның осы жағасына коммуна ұйымдастыруға келдік. Жақсы болған, деп қалды әкем. Бұл сөзінің мақұлдау я ұнатпау екенін аңғартпайтын үнмен, әулие көл дейтін жер бар ғой. Орысша оны Семей озерное дейді ғой. Сонда патша заманында Чушкин деген помещик тұрып, ақтар жеңілгенде бірге ере қашқан екен. Мал мүлкінің көбін өзі реттеп, азын-аулағы орнында қалған екен. Өкімет соны біздің коммунаға берді. Алғанымыз 22 сауын сиыр, 8 атан өгіз, ұсағын қосқанда сиыр тұқымы 44, 7 ат бар. Малдан бары осы.
Оғда азаужа емес, деп қойды әкем. Егін сайманынан 2 тілді 2 соқа, 1 сиялка, 10 шақты тырма, 4 біршке соларға жететін сайман. Ода жарап жатыр, тегін мүлік, деді әкем, өз мүлкі олжаға түскендей демін ауырап. Сонымен сол коммуналарың бір жерге жиылды ма? Жиылды, деді Еркін. Егінге қолайлы жер сіздің осы кеңжайық болғандықтан қонысты жақын жерден салдық. Үй сандарың 73, 40 рулау болғанмен бірлігі әзірше жаман емес. Өткен жылдың көктемінде кеңжайыққа 2 десятина тары, 2 десятина бидай, 1 десятина сұлы егіп, Сарықопадан арықпен су әкеп суарып ек. Өнімі өте жақсы болды. Тары 150 пұттан, бидай 80, сұлы 110 пұттан берді. Дәнге қоса 1 десятинадай жерге картоп, мәркоп, қияр, қарбыз сияқты жемістік шөп шалам егібек, о да жақсы шығып, жұрт қарық боп қалды. Топырағы асыл жер ғой, деп қойды әкем. Белгісіз заманда осы кеңжайыққа әлдекімдер егін өсірген болу керек. Қазған арықтарының, атжаптарының ізі көрініп жататын. Рас, біз сол іздерді пайдаландық. Еркін әңгімесінің осы тұсында ауылға да таянып қалдық. Көше тәртібімен салынған кішкене жер үйлердің арасымен бастаған бізді Еркін шағындау бір қораға алып кірді. Бұрын араздасқан, жауласқан бізді Еркіннің бұл жолы шыраймен қарсы алуы үйіне барғанда да байқалды. Бойы тапал, төбесі жайпақ, терезесі кішкене, есігі аласа, сырты сары балшықпен сыланған кішкене үйдің алдына тоқтай қалған ол аттан түспей «Апа!» деп айқай салды. «Әу!» деген әйел даусы естілді. «Уа, бері шық, туысың келді». Біз аттан түсіп, есік алдындағы бағанаға байлағанша, сыртына көне тоздау қоңыр желеңін жамылған әйел үйден шыға келді. Тани кеттім. Еркіннің шешесі Қазина. Жұрт әсіресе шешеміз сұлу деп атайтын бұл мосқал жасты әйелге енді ғана көз тоқтатып байқасам, бетінің әжімденуі болмаса, түрі де тұлғасы да аса көрікті адам екен. Шешемнің әкемді одан қызғанатын білем. Кішкене кезде оған мән бермеген екем. Енді қарасам қызғануға тұрар оқтай. Ерейген ұзында, тапырайған қысқа да емес, сұңғақтау ашаң денесі жас келіншекке бергісіз. Әжімді дөңгелектеу, әдемі жүзінің нәлі кеткенмен қырлау біткен мұрнының жоғарғы жағындағы тепе-тең үлкен қара көздері інгеннің көздеріндей мөлдірейді. Сол әдемі көзге дақ түсірмей қорғау үшін жаралғандай, қайқы ұзын кірпіктері сапқа тұрған солдаттардай тікейіп тұр. Алып анадан ат биеден дегендей, Еркін сияқты сымбатты сұлу жігіт осындай ғана әйелден тууға тиісті ғой. Байғұс шешем әкемді бұндай сұлудан несіне қызғанады екен. Қазина бізді әлдекімде ойлағандай есіктен шыға беріп, іркіліп тұра қалды. «Апа, танимысың бұл кісілерді?» деді Еркін шешесіне жақындаңқырап, соңына ерген бізді қолмен нұсқап. Бір жақын жеңгесі менің әкемнің атын Кесір қойған екен. Соған қарап, батылы жеткен жеңгелері көзінше, батылы жетпегендері сыртынан Кесір деседі екен. Араға көп жыл түсіп жатыр қауынан ба, әлде кедейлерге тиген еркіндікпен пайдаланып батылдануыма, әкеме адырая қарап аз тұрған Қазина бетін оң жақ қолының саусағымен бір шымшып, үлкендеу көзін кеңірек ашты да, ернін бір сылп еткізіп, «Бетім-ау, мынау Кесір болмағайды?» деді. «Иә, сол Кесіріңмін», деді әкем құшағын жақындай түсіп. «Бұрын Кесір болғанмен енді Кесір емеспін. Көріспегелі көп заман болды, бірге өсіп, біте қайнаған замандас едік. Келші, төске төсті тақасып амандасайық». Екеуі құшақтасып көрісті. Сағынған біреумен көрісіп амандасқанда көзіне жас алу бүкіл әйел атаулының салты сияқты ғой. Ал қазақ әйелінің оған қосары, даусын шығарып әлденемелерді айтып жылау. Әкеме көріскен Қазина да сөйтті. Бірақ ол кейбір әйелдердей бақырып жөнелмей, күңіреніңкіреген үнмен әлдене сөздерді айыра алмастық түрде мұрнынан ғана мыңғырлады. Онысы шын ықыласы екенін көзінен төмен қарай сорғалаған жас куәландырып тұрды.
Әкемнен құшағын жазған Қазина көз жасын саусағымен сүртіп жіберіп, маған таңдана қарай қалды да, бетім-ау, мынау бүркітжан болмағай еді, деді. Қаталасқан жоқсың, деді әкем. Тфа, тіл аузымда асқа, қалқама осықты олдай жігіт боп қапсың ғой, деп Қазина маған жақындады да маңдайымнан сүйді. Аз уақыт амандық саулық айтылғаннан кейін, кәне, үйге жүріңдер, деді Қазина есігін нұсқап. Әкем мен Қазина үйге кіре бергенде тыста іркіліп қалған Еркін: бүркіт, тоқтай тұр, деді маған. Ие, дедім мен, іркіліп. Сендерге сойып беретін бір семіз серкешім бар. Үй үшін түгел отырып дәм татсын. Қасыңа кісі қосып берейін. Шешеңді және көшке ерген барлық жанды алып кел. Болсын, дедім мен. Ішімнен оның осың шынымен бізге ағайын болғалы жүрме деп ойлап қойдым. Еркін қасыма қосқан жігіт екеуміз шейле шоқытып қыраттау биікке көтерілсек, жаппа тіккен біздің көште жап-жақын екен. Ие, әкең қайда, деді күрке алдында тұрған шешем. Еркіннің үйінде қалды, дедім мен. Қайдағы Еркін? Кәдімгі Еркін, Қазина дейтін шешесі бар. Тірі мекен онысы, деді шешем жұлып алғандай. Тірі екен, сағынып та қалған ба немене, әкеммен құшақтасып көрісті. Шешемнің бет-аузы жел үрлеген су сияқтанып қыбырлап кеткендей, көздері кенет жанған сіріңкенің отындай лапылдап кеткендей болды. Аузымнан ағы сөз шыққанын сонда ғана түсініп, іштей өкіне бастадым. Бірақ Еркін тапсырып жіберген сөзді айтпауға амалым жоқ. Шешем ол сөзге ытырына жауап беріп, әкең айт, деді маған жетіп. Тойынғанша жатсын сонда. Біз ертемен осы арадан тура Қызбелге тартамыз. Шынымен бүлдіргенімді енді ғана ұқтым да, тағы да бірдеме десем, ширатылған ашуға шиыршықталған шешемді үзіп жіберетіндей көріп, келген ізіммен үн-түнсіз кейін қайтып отырдым. Еркін сойған серкештің еті асылып жатыр екен. Шайларым менен бұрын ішіп болған. Үйге бірталай адам жиналып, бәрі гу-гу әңгімеде отыр екен. Сусап келген мен бір аяқ көже сұрап іштім де, үлкендердің кеңесін тыңдағым келмей тысқа шықтым. Сыртта бір топ бала жүр екен. Бала мен баланың үйір бола кететін әдеті. Мен де сөйтіп, бәріміз әлдене ойындармен әурелендік те кеттік. Қыран баласы қырымға, ит баласы жырымға қарайды, дейді қазақ. Сол екі баланың қайсысы болғым келгені есімде жоқ. Еркін ас пісті деп шақырғанша мен осы ауылдың көп үйіне кіріп тінтіп шыққандай болдым. Сонда аңғарғаным, былтырғы торғайда көргенімнен әлде қайда ілгері кеткен халық ит басына үркіп төгілді дейтін молшылық болмағанмен, басы іспеуі былай тұрсын, бұл ауылда қарны ашып отырған бірде жан жоқ сияқты. Сол тоқшылықтың тетігі өздерінің бірлесіп атқарған еңбегі сияқты. Былтырғы егініне де разы олардың, биылғы егіннен дәмесі одан да зор сияқты. Осы бірлескен істе бәрінің тоқырар қазығы Еркін болғанға ұқсайды. Ол әлі 22 жастағы жігіт. Онымен құрдас біздің Текебай ел жұртқа қазық болу түгіл, өз басын зорға алып жүр. Ораздының баласы 15-інде баспыңдер, Тоғышардың баласы 25-те жаспыңдер дегендей, Еркін қайда кеткен, Текебай қайда қалған. Астан кейін жұрт тарады да біз ұйқыға жаттық. Таңертең оянсам, үйдегі жұрттың бәрі түрегеп тысқа шығып кетіпті. Төрге салынған төсекте мен жалғыз қалыппын. Сәулесі терезеден түскен күннің көзіне қарасам, шалшы түс болып қалған сияқты. Ұйқым әбден қанған. Тез киініп ап тысқа шықсам, қора ішіндегі бір көлеңкеде әкем әлдекімдермен кеңесіп отыр екен. Оларға бөгет болмау ниетіммен әрі қарай кетсем, Еркін әлдене шаруасымен шұғылданып жүр екен. Қалай ұйықтадың, бала, деді ол маған. Өте жақсы. Кеше түнде ауылды көп араладың ғой. Иә, көргім кеп. Көр, тағы да келіп көр. Қара қазан, сары баланың қамы дегендей, осындай бір шаруа жасауға тырысып жатырмыз. Қанды да жақсы тұрмысқа жол ашу үшін төктік. Енді сол тұрмыстың өзінде жасаймыз деген үміттеміз. Біздің коммуна ескілікті жоятын өрттің алғашқы ұшқыны сияқтанған соң атын ұшқын қойдық. Бұны сөндіруге тырысатындар да жоқ емес, бірақ ол іс қолдарынан келмейді олардың. Олардың дегеннің ішінде әкем де бар ғой деп ойлап қойдым ішімнен. Расында да солай боп шықты. Еркіннің қадір құрметін көріп аттанғаннан кейін, балам, не білдің, деді әкем маған. Нені айтасың, ағеке? Алдағы күзде Еркін Орынборға 3 жылдық оқуға кететін бопты. Неге?
Оқуы аз ғой оның, білімін біраз толықтырып алмақ. Жақсы ғой онысы. Расында да жақсы. Ол оқуын бітіргенше керегесін жайдым деген коммунасының шаңырағын ортасына түсіріп те бітіреміз. Неге, Ағеке, дедім мен шошынған кескінмен. Оны түсінуге жазсың әлі. Әкемнің ұшқынға не пәле дайындауға ойлағанын болжай алмағанмен, онымен керіске келетін тағы пәле ойлағаны түсінікті бола қалды. Жүрегім зырқ ете қалды. Ол белгісіз пәледен өйтпегенде ше, әкемнің әке бабасындай жауларының күл-талқанын шығарған совет өкіметі ініне су кеткен аңдай кірерге тесік таба алмай жүрген әкем сықылдыларға жеңдіре ме? Жеңе алмаса, совет тұтатқан жаңа өмірдің ұшқынын сөндіре ала ма олар? Сөндіре алмаса тағы да өртенгеніміз бе біздің? Жоқ, әкем өртенгенмен мен өртенбеспін енді. Тамырынан жұлған көктей кіп-кішкене күнімде қайлардан қайларға қуып әкеткен тағдыр өскен топырағыма қайтадан көктегелі келе жатқанда, мені ол топырақтан жұла алмас енді. Туған жеріме деген мөлдір махаббатымды ешкім сөндіре алмас. Мен енді оның жаңа ұшқынына қосыла бірге жалындармын. 1 бөлімнің аяғы. Каналға лайк басып, подписка жазып, комментарий жазып кетіңіздер.